Облыстық мәслихаттың кезектен тыс 6-шы сессиясы өтті. Депутаттар бұл жолы 2016-2018 жылдарға арналған облыстық бюджетті талқылады. Райгүл Еншбайқызы тарқатады. Сессияда негізгі екі мәселе қаралды. Алдымен облыстық бюджет туралы экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Рузия Айдашева баяндама жасады. Яғни үнемделген қаражатты ұсынықты жұмсау үшін бюджет қайта нақтыланды. Бүгінгі күні облыс бюджетіне 67 миллиард 780 миллион түскен. Оның 1 миллиардтан астамы құрылыс жұмыстарын жалғастыруға, жобалық сметалық құжаттарды аяқтауға және атқарылған жұмыстар үшін ақы төлеуге бөлінді. Ал 80 миллион теңгеге облыс аудандарында 18 газдандыру және 4 сумен жабдықтау нысандары салынады. 192 миллион тенге құрылыс сәулет және қала құрылыс басқармасына, 331 миллион тенге жұмыспен қамту 20-20 жол картасы бағдарламасы бойынша 139 жобаны қаржыландыруға бөлінді, яғни елді мекендерді абаттандыру және инфрақұрылым бойынша. 225 миллион ауыл шаруашылығына, 155 миллион экономика басқармасына бағытталды. Сондай-ақ білім, мәдениет және денсаулық салаларына да белгілі қаражат қарастырылған. Ал спорт саласына берілген қаржыға республикалық және халықаралық чемпионаттар өткізіліп, жарысқа қатысатын спортшыларға қолдау көрсетіледі. Сондай-ақ бұрынғы балабақша ғимаратында орналасқан физика-математика мектебінің бүгінгі жағдайы да сөз болды. Физика-математика мектеп-интернатының ғимаратын алу, мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы бойынша мемлекеттік міндеттемелерді орындауға 11 миллион 489 мың бөлінген. Осы мемлекеттік міндеттемелер туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Бізде енді мектеп болды, физико-математический, сіздер бәріңіз оны білесіңдер. Сосын енді оны біздер поселок Нокингеге жібердік. Енді бұлмен енді ғимарат үлкен болып, бес этаждық болғасын, олардың жаңағы несі болды, жаңағы балаларға алыстау, осы қаланың ішінде бір здание тауып беріңдер деген. Сондықтан оларды енді жаңа 43-ші мектеп детский садқа балдар келіп сол жаққа орналастырылды. 170 бала бүгінге дейін оқиды. Депутаттар әлеуметтік маңызы бар азық-түліктердің бағасы тұрақты болуы тиіс деді. Себебі оны сатып алу үшін жыл сайын 173 миллион теңге бөлінеді. Бұл әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің 33 түріне бағаның қымбаттамауына мүмкіндік береді. Райгүл Еншбайқызы, Аманжол Айтмағамбетов, Қазақстан, Ақтөбе.